Сәлеметсіздер, құрметті әріптестер. Енді сіздердің қамашыларыңыз Google дискте тұр деді. Міне жүктеп қойдық. Өкір қамашыларымызды біз жүктеп қойдық. Мысал үшін, енді журналға кіресіздер. Журналға кіресіздер. КТЖ-ны жариялаудан алу керек. КТЖ-ны өзіңіз беретін сыныптың, мысалы, қай сыныптың қамашысын салайын деп жатсыз, сол сабақты жариялаудан алып тастау керек. Әйтпесе қамашы жүктелмейді. Міне КТЖ-ны жариялаудан алып тастадым. Енді баратын болсам, енді мында барамыз. Журналдар. Сосын өзің беретін сыныбың. Пәніңіз. Енді қарайсыздар. Күнтізбелік жоспарлау. Оң жақта тұратын. Күнтізбелік жоспарлауға келсеңіздер, КТЖ-ны алып тастағаннан кейін. КТЖ-ны жариялаудан алып тастадым. Сонда бұл жерде бізде қамашы деген шықты. Міне өз жерге мен әр сабақтың сілтемесін салып шығамын. Бірақ тақырыптары жоқ. Міне көріп тұрмыз, өйткені біз жариялаудан алып тастадық. Яғни Google дискке келеміз, мынанікі, мысалы, бірінші сабақтыкін аламын. Сосын поделиться, копировать ссылку. Осыны әкеліп, мына жерге қоямын. Правый кнопканы басып, вставить етсін. Бір сабақтық кетті міне сілтемесі. Екінші сабақ. Копировать ссылку. Журналға келемін, екінші сабағымды қоямын. Енді Enter'ді басамын, содан кейін үшінші сабағымды қоямын. Үстіп бүкіл сабағымды қойып шығамын. Үшінші сабақтың сілтемесін қойдым. Енді төртінші сабағымды қоямын. Төртінші сабақ менде мынаның ішінде жоқ. Оны мен тағы да жүктеймін. Загрузить файл. Жаңа өзімнің папкамды тауып аламын, қамашыларымды. Төртінші сабақты жүктеймін. Үстіп барлық қамашылардың сілтемелерін сіздер мындан аласыздар. Үш нүктені басасыз. Үш нүктені басқаннан кейін сізде поделиться деген шығады, соны копировать ссылку. Енді мен төртінші сабағымдыкін басамын. Поделиться, копировать ссылку. Сөйтіп келіп, төртінші сабағымдыкін қоямын. Осылай барлық сабағымды қойып шығамын. Қойып шыққаннан кейін қайтадан КТЖ-ны ашамын. Қайтып КТЖ-ны ашамда, жаңа жариялаудан алып тастадым ғой. Соны қайтып жариялаймын. Міне, жариялаудан басталып тұр, осыны қайтып жариялаймын. Сол кезде сіздерде не болады? Жаңа қамашылар осы КТЖ-дағы тақырыптармен байланысады дейді. Осыны естіп көресіздер. Бірақ КТЖ-ны қайта жариялаудан алып тастағаннан кейін қайта жариялап қоюды ұмытып кетпеңіздер. Егер біз обновить ететін болсақ, бізде уже олардың барлық қамашыларымен келесі сағаттарда тұрады. Сұрақтарыңыз болса, сұраңыздар. Жекемен шығыңыздар. Егер біз есептерге кіретін болсақ, осы есептердің ең соңында қамашының болуы деген бар. Сол мектеп бойынша қарайтын болсақ, ол көрініп тұрады. Кім қамашы салды, кім қамашы салмады дегенді. Мұстафин 45, Қасымов 12,2. Екі адам салған. Мына кісі бір сағат салған, бір тақырып салған. Мен 4 тақырып салған дегенсің. Сондықтан бұл жердегі кесте мұғалімдер үшін де көрсетіледі. Жеке мұғалім үшін өзіңдікін ғана қарауға болады. Немесе барлық мектеп бойынша қарап тұруға болады. Сонда сендерде қамашының орындалу барысы міне. Мен қанша салдым. Егер оны басатын болсам, жеке өзімнің қамашы салғаным көрінеді. Немесе осының ішінен өздерін көріп тұрады. Сондықтан барлықтарымыз қамашыларымыздың сілтемелерін Google дисктен алып көшіріп қоямыз.